Ұлттық статистика бюросының мәліметіне сүйенсек, қазақстандықтар тегіндегі ов, ев, ин дегеннен арыла бастаған. Соңғы үш жылда дүниеге келген қазақ балаларының 85%-ында аты жөні тегі толығымен қазақша жазылған. Десе де бірізділендіруден әлі де алшақпыз, бірі тегін қазақшаландырғысы келмесе, енді бірі құжаттың машақатын ойлап, бұл істі кейінге шегеріп жатыр. Тақырыпты Дана Алиева жалғастырады. Астаналық Мұхаммед Али Тілдабаев құжаттарын өзгерте алмай әлек. Кезінде атасының аты жөнінде кеткен қателік бүгінгі күнге дейін түзелмей келеді. Атам өмірден өтіп кетті. Тегім негізі Д әріпінен басталуы керек болатын. Өйткені атамның есімі Ділдабай. Содан Ділдабаев болу керек еді. Соны енді кезінде қателіктер кеткен ол. Соны Т әріпімен жазылып кеткен, сонымен Ділдабаев болды. Ол аздай азаматтың есімі де қате жазылыпты. Азан шақырып қойғандай Мұхаммед Али емес, құжат бойынша Мұхаммед Али болған. Өзгерткеннің өзінде бүкіл диплом болсын, басқа да құжаттарымыз болсын, паспорт болсын, удостоверение, жеке куәлігіміз болсын, барлығын өзгертуге тура келеді, тірлігі көбеу деп ойлаймын да. Ал әділет министрлігі аты жөндегі қателіктер түзелсе жеке куәлік пен төлқұжаттан бөлек құжатты ауыстырудың қажеті жоқ дейді. Тек өзгергені жайлы қосымша анықтаманы бірге ала жүру қажет. Бірақ кейіпкеріміз үшін бұл да мүмкін болмай тұр. Мысалы үшін айтайын, Серков деген адам, мысалы, Берков болып өзгерте алмайды. Оның әкесінің атында немесе әкесінің атында сол тектері болу керек, тек сол атқа ғана шығарылады. Демек, кеңес кезеңінде кеткен сол бір олқылықтар әлі күнге дейін талай құжатта көрініс табуда. Қаншамаданың есімі бұрмаланып, қате жазылып келеді. Бірақ заманмен бірге технология да өзгерді. Енді бұрынғыдай халыққа қызмет көрсету орталықтарында табан тоздырудың қажеті жоқ. Үйден шықпай-ақ өзгертуге, өтініш беруге болады. Осылайша соңғы 3 жылдағы деректер бойынша шамамен 12 мың адам аты жөнінде түрлі өзгеріс енгізген. Басым бөлігі тегімен әкесінің атындағы ов, ев, ович, евич жұрнақтарынан құтылыпты. Біз енді армяндарға, грузиндерге, немесе әзербайжандардан қалып қойдық. Тіпті заманы отырлау кезінде ов, евті қосып тұрған кезде олар отырып алды. Мысалы, Магомед оғылы, бірден білеміз Әзербайжан екен, Магомян, Агамян деген яндарын сақтап қалды, немесе жаңа Багашвили, немесе Гуразашвили дегендер, швилері ов, евтері ғой. Біздер сол кезде ұлы қызымызды сақтай алмай қалдық. Асқар Шалқар, Азамат Арман десек тағы көпшілік атымен тегін ажырата алмайды. Ал мамандар бұлда кеңестік кезден қалған әдет дейді. Сондықтан біз үйренгендей, тегі атымен әкесінің аты емес, алдымен есімін, одан соң тегін жазу керек дейді. Енді дұрысы мұны мектеп қабырғасында бастаған жөн. Есім атаудың бірізділенбегенінің нақты мысалы, мектепте бірінші мұғалімдер фамилиясын айтады. Әуесбай дейді. Бұны Әуесбай деген менің ұлымның атасы. Әй, Әуесбай орнынан тұр дегенде, мысалы, бір жағынан өзіңіз ойлап қараңызшы, ерсі. Қазақтың ұғымында ешқашан фамилия бірінші жазылмаған. Тәуелсіздік алғалы түзелмей келе жатқан олқылықты шешуге құзырлы органдар да бекінбейді. Себебі зайырлы елде таңдау бар. Соңғы кездері қоғамда жиі айтылып жүрген мәселелер, жалпы адамдардың тегі бірізділендіре ме деп. Әділет органдары ондай өзінің алдына мақсат қойып отырған жоқ. Себебі өзіңіз білесіз, Қазақстан Республикасында көптеген ұлттар мен ұлыстардың өкілдері тұрады. Олардың әрқайсының өзінің жеке конституциялық құқығы бар. Сондықтан уақыт өте, әр азамат өз құқығын пайдаланып, аты жөні мен тегінің жазылуын түзетер деген үміт бар. Дана Алиева, Қарлығаш Қасиетова, Руслан Тәуірше, хабар.